Әйелдер қағыған аязда тоңып, өсіп кететін жағдайлар болған. Таңертең ұйқыдан тұрған кезде шаштары мұз болып қатып қалады. Олар 20 сағаттап жұмыс істеген. Мұның бәрі елорда іргесіндегі Алжир лагерінде жазасын өтегендердің басынан өткергендері. Саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күнінде осынау мұражай мемориалдық кешенінің естелік қабырғасына гүл қою рәсімі өтті. Іс-шараға еліміздің мемлекеттік хатшысы Қырымбек Көшербаев және мемлекеттік комиссия мүшелері қатысты. Билік өкілдерімен қуғын-сүргін құрбандарының туыстары және ғалымдар қатысқан еске алу шарасында әріптесіміз Индира Жылқайдарова болып қайтты. Репортажына сер салайық. Қызыл Мәскеу деп аталған мына әтірді тұңғыш қазақстандық банкир Төребек Османовтың қызы Зарема Османова пайдаланған. Оны 37-ші жылы халық жауы санап ату жазасына кескен. Ал мына фарфор ыдыстан белгілі қазақ жазушысы Бейімбет Майлиннің қызы Гүлсім шай ішкен екен. Қолданған заттар, әшекей бұйымдарының барлығы, әрине ұрпақтары оларды тың жазгер ретінде сақтаған, біздің қызметкерлерімізге өздері тапсырған. Музейде барлығы 18 мыңнан астам жәдігер бар. Тель-Авив, Тбилиси, Санкт-Петербург әлемнің түкпір-түкпірінен жеткізілген. Бүгін саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні де музей жаңа жәдігерлермен толықты. Мемлекет және қоғам қайраткері Тұрар Рысқұловтың немересі Адель Рысқұлова әжесі пайдаланған сандықта келіп тапсырды. Никогда она не рассказывала. Әжем лагерде болған туралы айта қоймайтын, оқиға қайталанады ма деп қорыққан секілді. Кейде дос келіншектеріне сыбырмен айтып жататын. Сол кезде қиын жағдайда қалған әйелдерді бір үзік нанды бөлсе жеген ұлтаралық достығы аман алып қалды. Ресми дерекке сай, солақай саясаттың салдарынан Қазақстанда 103 мыңнан астам адам қуғын-сүргінге ұшырап, 25 мыңнан астам адам ату жазасына кесілген. Лагерге түскендердің барлығын бір ғана атпен халық жауы, отанын сатқандар деп атайтын. Ал жерге сол кездегі одақтың бірнеше елінен – Ресей, Украина, Грузия, Армения, Орта Азиядан әйелдер жіберілді. Қақаған қыста жүргектегі балалары бар әйелдерге дейін мынадай барақты өз қолдарымен салып жалпылдақ қамыспен жылтқан. Алайда жылуы 6-8 градустан көтерілмеген суықта, әрі жартып тамақ ішпеген әйелдердің күйін елестете беріңіз. Қазір осы жазықсыз азап шеккен аналардың тағдырымен қатар репрессияға ұшыраған алаш арыстары, ұлт зиялыларын толық ақтау процесі мықтап қолға алынды. Тиісті мемлекеттік комиссия мүшелеріне жабық және арнайы архивтерде жұмыс істеуге рұқсат берілді. Бұл туралы мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев мәлім етті де, кешенде нәубеттен ажал құшқан бабалар рухына тағзым етіп, ескерткішке гүл қойды. Қазіргі таңда мемлекеттік комиссияның құрамында 2 кіші комиссия, 11 жұмыс тобы, 17 аймақтық комиссиялар толыққанды жұмысына кірісті. Еліміздегі маңдайалды тарихшылар мен сарапшылар бұл жұмысқа тартылды. Бұрын жаңағы құпия деп әсіресе ұлттық қауіпсіздік комитетінің ішкі істер министрлігінің бас прокуратурының архивінде сақталып жатқан ашылмай жатқан архивтердің бәрі қазір біздің тарихшылар мен сарапшыларға ашылып осы тиісті жұмыс жүргізіліп жатыр. Мамандардың айтуынша Алжир лагерінде жазасын өтеген 7000 әйелге қатысты ғана ақпарат бар. Қалғандары әлі зерттелуде. Боздақтарды еске алу күнінде ел атқамінерлері, депутаттар, тұтқындардың ұрпақтары, ғалымдар арнайы қабырғаға гүл шоқтарын қойды. Мына мемориалдық тақтаға 60-қа жуық ұлт өкілдерінен саяси бас бостандығынан айырылған азаматшылардың есімдері қашалып жазылған. Лагерде 1937-53 жылдар аралығында 18 мыңнан астам әйел жазасын өтеген. Ғалымдар бұдан да көп болуы мүмкін дейді. Деректер жыл сайын жаңартылып жатыр. Бірақ тарих қалт етпейді. Осылайша қазақ халқы үшін қасіретке толы 20-шы ғасырдың басы замана запыраны болып жылнамаға жазылды. Құрбандардың рухына мың тағзым. Индира Жылқайдарова, Серік Қоңырбаев, қорытынды жаңалықтар, Ақмола облысынан.